Бүгін таңертең Алматы аспан түтін басты. Жетісу ауданындағы құрылыс заттары сақталған қойма өртенген еді. Өрт сөндірілгенмен исі қолқаны қапқан түтін бірден сейіле қоймады. Төтенше жағдайлар департаменті мәлімдеуінше түтіннің адам денсаулығына зияны жоқ. Оқиға түнгі 2 шамасында болған. Құрылыс заттары сақталған қойманың 292 шаршы метр жанып кетті. Жалын басқа қоймаларға тарап кетпеу үшін 60 адам мен 16 техника жұмылдырылған. Өрт таңға жуық өшті. Қазір экологтар қаладағы ауаның ластану көрсеткішін өлшеп жатыр.